Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер қауым, қайырлы кеш. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде УЕФА чемпиондар лигасының алғашқы іріктеу кезеңі. Алматылық Қайрат бүгін өз алаңында Израильдің Маккаби Хайфа командасын қабылдайды. Бұл ойын Алматыда, Алматының орталық стадионында өтеді. Зизав центр. Хосе Родригес на ход. Дин Дэвид опускает мяч на газон. Легко разбирается с Камо Оганесяном. Подача! Опаснейший удар, который летит над перекладиной. Барак Бахар. Понятно, что ставка была на первой минуте, а опять Ацили мог отличиться только что. Причем борьбу-то выиграл после подачи с фланга. Посмотрите, здесь никто не мешал абсолютно Омеру пробить по воротам. Поляков. Но опять же, Кайрат в чемпионате и в кубке может играть, подключая молодых. А они-то благо есть. Шушинатик красиво. Давай! Вольтер! 1-0! Есть! Кайрат выходит вперед. Это Вагнер Лав. Но каков Шушинатик? Шикарный сброс грудью на ход партнеру. И шикарная подача, в конце концов, отнимает не больше Косовича. 1-0! Кайрат! Первый квалификационный раунд. Ответная встреча. Начало есть. Я мне хазыр Вагнер Лав. Тағы да. Маккаби Хайфа командасының қақпасынан саңлау тапты. Есе 1-0. Өткен маусымда да бұл команданың қақпасынан гол соққанын айттық. Міне Алматының орталық стадионына жиналған жанкүйерлерді бір қуантып тастады. Есепті бірінші болып ашу өте маңызды бұндай кездесуде. Өйткені Маккаби Хайфа өте тәжірибелі команда. Міне Небоша Косовичтің әуелет асырған пасы. Және Артур Шушиначев кеудемен әдемі қазір Вагнер Лавтың жолына пас шығарып берді. Міне Лав ешқандай да қателіксіз, ешқандай да қиындықсыз топ қақпаға тура тепті. Міне бір қағып алды да тура қақпаның ортасына. Қақпашы Джош Коэ ештеңе де істей алмады. Еврокубоктегі бірінші гол бар. Міне Вагнер Лавтың еншісінде. Абуфани, а уже Чири, Дэвид и Ацили. Это их работа. Вагнер 2, давайте! И немного! Шикарный пас из глубины последовал на Вагнера Лава. Там, по-моему, был рикошет. И угловой сейчас мы увидим в исполнении алматинцев. Контратака Кайрата. Вагнер. Ух, какой газон скользкий. Все равно этот бразилец достанет мяч. И вновь нашел возможность. Играет направо. Айбол Абикен в центре. Шушиначев был Абикен в центр. Вагнер бьет. И добивание где? Никого здесь. Канте только. Вагнер головой сбросил. Неудачно. Мохаммед. Можно налево. Он видит этот перевод и выцеливает в конце концов. Но Оганесян подхватил мяч. Камо пробросил. Уже в штрафной. Камо! Но эта передача на Канте не прошла. Косович. Объективы камер все наведены на него. Ну что? Ну и штрафную тоже поглядывают фотографы, потому что там будет интересно. Навес Коэн! Сбрасывает. Да не было там на нем фола. Из кайратовцев. Пас на ход. Расконяется Гольдберг. Подтолкнул в последний момент соперника. Хазиза развернулся. В центр отпасовал. А Буфани будет бить. По-видимому, так и есть. Тас Покатилов очень хорошо отбивает в край. Дальше сразу же здесь борьбу видит Гафуржан Сюмбаев. Ацили пытался обыграть соперника. Хосе Канте набирает скорость. Перед ним Рамгершон. Гершон. Через Джоша Коэна. И эту ошибку. Ну, Хосе! Отпасовать бы. Шушиначев на пустые бы вышел. Но Хосе решил развернуться неожиданно и дальше пробить. Еще один удар в створ. Но статистика не важна. Цифры, о них мы забудем. Нужно было забивать. Қорғаушылар да шабуылға жиі араласуда. Міне ортаға пас өтіп кетті. Богдан Планич ортада. Планичтің пасы қазір өтпеу керек еді ғой. Тамаша Покатилов. Бірақ офсайд бұл жерде. Ойыннан тыс қалды.
Бұл 11-ші нөмірді ойнайтын Готсвай Доньо. 11-ші нөмірдегі Маккаби Хайфа командасының ойыншы қазір шабуыл шебіне қосылады. Доньо, ол Дин Дэвидті алмастырды. Жасы 26-да, ганалық шабуылшы. Қайратқа қарсы матчта алаңда болды. Қазір өте қауіпті сәт және бұрыштама. Алаңға шыға салысымен міне қазір Доньоа өте қауіпті шабуылды жасап үлгерді. Әуелете пас және Покатилов. Чири екен бұл жерде баспен ұрған. Негізі Доньо да қазір кедергі жасапты Стасқа қарсы. Это момент. Ой-ой-ой. Выбивает мяч. Но отсюда нужно добавить. 2-0. А Пике добавил. Появился только что в штрафной площади. И забил Кайрат. Это не просто шаг. Это прыжок в сторону второго квалификационного раунда. Лиги чемпионов. Там уже Цервена ждет. Я говорил о спонсорах, это не важно. Сейчас нужно чуть-чуть отвлечься на то, что происходит здесь на поле. Айбол Абикен. Айбол, тамаша гол. Жарайсың. Міне, шабуылды әдемі түйіндеді. Қазір қалай ұйымдастырылғанын көрейік. Небойша Косович топты қабылдап, сол аяқпен ортаға пас. Вагнер Лав қақпағыра жақындап Шушиначевке жеткізді. Бірақ та қорғаушылар тепкілеп жүріп, қазір Шушиначевке тепкізген жоқ еді. Ал Айбол Абикен. Әдемі гол. Қақпаға допты тамаша тоқты. Тоқтатпады, жерге түсірмеді. Міне, ешкім кедергі жасамады. Ай, жарайсың. Қақпа бағанына тиіп барып кірген екен. Соңғы аптал арқылы қарымта шабуыл кезінде енді қазір нәтиже шығарылмаған Доньох. Бірақ бұл жерде ашылды. Чири алаң сыртына шығармады. Нұралы допқа таласуда. Чиридің жылдамдығы тамаша. Өкше мен Хазизаның пасы. Ортаға Доньох ашылды. Ал қазір енді Доньохтың алдаған сәті. Пас беріледі. Доп Покатиловтың қолында. Осылай біз сөйлемді аяқтаймыз. Забирает мяч в руки Стас Покатилов после сильной прострельной передачи в исполнении Готсвай Доньо. Но опять закручивает сейчас Маккаби. И постоянные движения непредсказуемые в исполнении Терона Чири. Вот так создает очень много проблем хозяевам поля. Понимает прекрасно, что нужно поддержать мяч. Это Абикен. Канте в штрафной. А здесь Хосе. Ах, жаль, немножечко не хватило сейчас для того, чтобы оставить мяч. Но продолжается атака. И это уже Джош Коэн, который выронил мяч. Джош Коэн, газер допт холнан шарвала жаздады. Ал қазір тағы да мына жерде топтан айрылып қалған екен Қайрат Шабылдай болады екен. Ортаға пас Небойша Козович. Сол жақта Вагнер Лав күдігі болады. Небойша Козович. Козович. Хай. Болмады. Болмады. Небойша ешкім кедергі жасамады ғой. Әуелете пас. Хосе Канте. Небойша және до балан сыртына шығып кетті. Ал қазір мына жерде Мұхаммедке Еркебұлан Сейдахмет, я қателеспесем шашының үстінен танып қалдым. Ерекс басталып кетті. Еркебұлан ғой деймін, қателеспесем. Я Мұхаммедтің қандай бір қылығы ұнамай қалды. Ажырату керек. Былай болмайды, я, былай болмайды. Бұл футбол. Сондықтан да не ойнап жатқанын, қандай спорт екенін ұмытпау керек. Неден басталып кетті өз қазір. Ойыннан от шығады деуші еді, бірақ енді бұл ондай ойын емес. Бұл кәдімгі спорттық ойын, футбол. Бұл жерде от шықпау керек. Бұл жерде гол соғылу керек. Бұл жерде көрермендерге ләззат сыйлау керек футболшылар. Қазір енді міне кімге сары қағаз берейін, кім кінәлі деп мәселенің мән-жайын анықтап жатыр украиналық төреші. Алысып жүлісіп кетті аяқ астынан, өзі түсінбей де қалды шыны керек. Міне Мұхаммед қазір аң-таң, тағы да жүгіріп келеді төрешіге, көрсетіп жатыр міне мына бала деп. Бірақ кімді көрсетуде? Неше минут уақыт қосты, тез бұрылып өте шықты қазір қапталдағы төреші. 5, если не ошибаюсь, Виктор. 5 минут ходим, я? Да, Николай Балакин показал. Сары қағаз, қызыл қағаз көрсетеме қазір. Қызыл қағаз екен қолында. Допты бермей Кейлер ғой деймін ұстап қалған. Кейлер мен Еркебұлан мына жерде. Кейлер мен Еркебұлан Сейдахмет.
Сондықтан да Қызылғаз ойнамай алатын бұл Кейлер ба? Иә. Сергей Кейлер алаңына қолып кетті. О, это удаление еще и вот так Кейлеру, обоюдное в этом случае. Мұхаммедті ескертіп ағасын алып жатыр. Қызылғаз алып жатыр, иә. Но это вспышка. Және матч аяқталды. Қайрат Чемпиондар Лигасының екінші іріктеу кезеңінде. Құттықтаймыз. Тамаша ойын. Есеп, жалпы есеп 3-1. Қайрат жеңді.